Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен бар-жоғы екі ғана заттан жасалатын оп-оңай салаттың рецептімен бөлісемін. Бұл салат өте дәмді, ерекше болып шығады. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен біз картоп пен қызылшамызды суда қайнатып аламыз. Сосын қайнаған қызылша мен картопты кубиктап турап аламыз. Картопты да дәл солай кубиктап тураймыз. Міне, біз салатымызды турап алдық. Енді оған біз майонез қосып араластырамыз. Міне, достар, біздің салатымыз осылай жасалады, оп-оңай дайындалады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі деген енді керемет болып шығады. Астарыңыз дәмді болсын! Менімен бірге болғандарыңызға рахмет.